армысыздар, арнамыздың аяулы да тұрақты көрермендері. Эфирде Арулар мектебі хабары, және оның тұрақты жүргізушісі мен Балауса Жақсыбай. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылында Нұрай балабақшасында құрылған шаңырақ ата-аналар клубы жайында, және олардың жұмысы жайында толығырақ айтатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Екі мың он бесінші жылдан бастап нөмірі алтыншы Нұрай балабақшасында шаңырақ клубы ашылды. 2016 жылдан бастап ақжаулықты әжелер мен аналар алқасы құрылды. Клубтың мақсаты ата-аналармен жұмыс жүргізу. Сондай-ақ ата-аналарға баланы үйде қалай тәрбиелеу керектігі жөнінде ақыл кеңестер айтып, баланың дұрыс өсуіне септігін тигізу болып табылады. Себебі әр елдің өміріндегі шешуші кілт ол қыз баланың тәлім тәрбиесі арқылы өлшенеді. Жарық пен жылу, от пен суық жоқ жерде, тіршілікте жоқ. Ал осылардың көктегі көзі күн болса, жердегі көзі адамзат. Адамдардың бір-біріне мейірімі мен ұлағатты тәрбиесі тіршілікті сақтайды. Тәрбиесі түзелмей, елдің көсегесі көгермейді. Отбасы түзелмей, болашақ түзелмейді. Құрметті әріптестер, құрметті біздің балабақшаның әжелері, апалары, жас аналар, қош келдіңіздер. Бүгін біздің сіздерді жинаған себебіміз жанұядағы қыз тәрбиесі. Пікір талас. Қазіргі қоғамда қыз тәрбиесі өте үлкен орын алады. Соның ішінде жаңағы жанұядағы қыз баланы тәрбиелеу. Бүгін біз сіздерді осы тақырыпқа шақырып отырмыз. Әрбіреуіңіздің жанұяларыңызда жасөспірім кішкентай қыз балалар бар. Қазақта мынандай бір мақал бар. Ел болам десең, бесігін түзе дейді. Ал бесікті тербеп, келешек ана болатын ұрпаққа келетін ол әрине қыз балаларымыз. Әрбір жанұяның бір-бір өсіріп отырған бүлдіршін қыздары бар. Сол қыз балаларды біз жанұяда тәрбиелесек, одан кейінгі үлкен өмірге көпір болып алып келетін әрине балабақша. Сондықтан балабақша осындай үлкен өзіне міндет алғандықтан балабақшадан тәрбиені жалғастырамыз. Бүгін енді қош келіпсіздер пікірталас сайысына. Пікірталас сайысымызды бастайық. Мына жерде отырған бізде үлкен әжелеріміз, жас аналар, және осы біздің балабақшада шаңырақ ата-аналар клубын жүргізетін Бекзат апайымыз. Ал енді мені танисыздар деп ойлаймын, сондықтан пікірталас сайысымызды бастайық. Енді пікір сайысымызды жаңағы мынандай ең бірінші тақырып, жас семьяларда болсын, қандай семьяларда болсын, қыз тәрбиесі керек пе? Қыз тәрбиесі қандай орында? Қыз тәрбиесінің алатын орны жанұяларда. Енді жас үлкен апайларымыз отырғасын, ол кісілерге бірінші сөзді берейік. Қайсыңыз енді осы сұраққа жауап бере аласыздар? Бала тәрбиесіне өте мән берген. Қыздарға 40 үйден тыю дейді ғой, сол қыздарды өте сыйлаған, жақсы көрген қыздарына. Ақырын жүруі керек, қатты сөйлемеуі керек, қатты күлмеуі керек деген. Және де әжелер ерте дегенді мысалға алсақ, қазіргідегідей теледидар жоқ, қазір неше түрлі техниканы дамыған кезі ғой, ал ол кезде ондай болмаған, қағаз жазу болмаған кезде әжелеріміз өздерінің ұл-қыздарына ертегі, нақал мәтелдер айтып өсірген, батырлардың, жаулардың нелерін оқыған, сөздерін, әндерін оқыған, содан балалар сонымен дарып бойларына осының бәрі жақсы сөздерін бәрін дамытып бойларына сіңірген екен. Осыдан қыз баланың тәрбиесі өте сондай жіңішке жолмен өткен екен. Қазіргі заманда, бұрынғы заманға қарағанда қазір компьютер, интернет, теледидар кезінде біз балаларды тәрбиесіне көп көңіл бөліп отырық біз. Бізде балабақшада да балалардың тәрбиесіне ата-аналар отбасында да жақсы тәрбие беруге тырысамыз біз. Келіндеріміз бар, өзіміздің келіндерімізді де көп нелерге үйретеміз, қалай баланы тәрбиелеу керек, немеремізге қандай ертегілер айтамыз, жақсы қандай ата-ананың тәрбиесін көбірек айтып, не нақал-мәтелдерді үйретеміз, қандай нелерге. Сондай көп қазір неге біз үй отбасында мән береміз. Қазіргі дамыған кезде бала тәрбиесіне үлкен мән беріледі. Өйткені қазақта мәтел бар, ұядан не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді. Сондықтан міне
әжелері, үйдегі аналары, өздері қалай өздерін ұстайды, қалай, қалай жұмыс жасайды үйді, асуқты қалай пісіреді, қалай береді, қарым-қатынастары қандай осы бәрі де ана мен анадан дарыйды. Сондықтан ең алдымен үлгі тәрбиесі ол қыз балаға анасы, әжесі, неғұрлым қарым-қатынастары жақсы болса, соғұрлым үйдеді бала жақсы тәрбие көреді. Ата-аналармен тығыз байланыста болу, баласы туралы пікір алмасып, әңгіме жүргізе отырып тәрбиелеу өз нәтижесін бермек. Өйткені мейлі қыз бала болсын не болмаса, ол бала алдымен тәрбиені отбасынан алады. Ата-анасына еліктейді, солардың істегенін қайталағысы келеді. Бала жас шыбық тәрізді. Қалай баулыса, солай қарай бой түзейді. Ақ жаулықты әжелер, сіздерге рахмет. Қаншама мінекей бізге өткен ата-бабаларымыздың тәрбиесін айттыңыз. Онымен қоса жаңағы қазіргі заманның әжелерінің аналарының тәрбиесін айтып отырсыз. Сіздердің ойларыңызша жаңағы бала тәрбиесінде, соның ішінде қыз тәрбиесінде әрине ана мен әженің көңіл бөлгені дұрыс деп ойлайсыздар да? Сондықтан сіздерге рахмет. Енді жол кезегін сөзді біз жастарымызға берейік, жас аналарға. Ол кісілер не деп ойлайды екен? Қазір мен отбасымда екі қыз тәрбиелеп отырмын. Қазіргі таңда әжелеріміз, апаларының тәрбиесі әсіресе қазіргі заманда өте қажет деп ойлаймын. Бір қыздың анасымын. Анасына қарап қыз өсер демекші. Әрине де ең біріншіден анасы қандай тәрбие берсе, қыз анасына қарап сондай тәрбие үлгі алады өзіне. Біздің әжелеріміздің бұл қыздың тәрбиесіне өте маңызды рөлі атқарады. Әжелеріміздің ертегілері, әжелеріміздің қыздардың тәрбиесіне көңіл бөлетін салт-дәстүрлерін айтып өтеді, мысалы қызға қандай тәрбие беру керек екен. Әрине де басқа отбасыларда, мысалы мен өзімде әжем жоқ, бірақ та мен бұл өзім әжемнен көп нәрсе үйрендім. Сол себептен қыз баласының тәрбиесіне әрине әжесінің, анасының рөлі өте маңызды деп ойлаймын. Міне осы шаңырақ клубының ашылғанына мен өте қуаныштымын. Және де мұндай шаралар ұйымдастырылғанына керемет жақсы. Және де мұнда әжелер, жас аналар, міне өзімнің қызымды тәрбиелеп отырғанына, және де көптеген әдет ғұрып, салт-дәстүрлер өтіп кеткенді қайталап осы жас аналарға және де әжелерге керекті мағлұматтарды өзіме алдым. Шынымен де бесігінде жақсы тәрбие алған үлгі өнеге көрген қыз бала болашақта да сол әдебін сақтамақ. Әдепті, инабатты, адамгершілігі мол, сыпайы қыз бала тәрбиелеу бүгінгі балабақшалардың, мектептердің, тіпті жоғары оқу орындарының жалпы қоғамның міндеті. Себебі қазіргі заман қыз бала тәрбиесіне көп мән беруді талап етеді. Шаңырақ ата-аналар клубы номер 6 Нұрай балабақшасының осы балабақша ашылғаннан бері өз жұмысын жүргізіп келе жатыр. Бұл шаңырақ ата-аналар клубында жаңағы аналар кеңесінің қолдауымен, аналар кеңесінің айтуымен, аналар кеңесінің ұсынуымен бізде осы жұмыс басталды. Қазір бұл жұмыстың ішінде тек қана жалпы ата-аналар емес, соның ішінде әжелер мектебі бар және жас аналар мектебі бар. Ол бізге не үшін керек? Жаңағы әжелеріміз жас артында өсіп келе жатқан аналарға тәрбиені, тәлімді беретін аналарға өздерінің ақыл кеңестерін береді. Ал жас ата-аналардың сұрақтары болса, жаңағы тәрбиеде үлгермей жатқан, білмей жатқан болса, ол кісілермен келіп ой бөліседі. Соның ішінде бізде әртүрлі кездесулер де болады. Ол кездесулердің бірі жаңағы көп балалы аналармен кездесулер болады. Ал енді бүгінгі таңда бізде бұл шаңырақ клубының жетекшісі бар. Ол бізде Бекзат апай. Енді сөзді осы кісіге берейін. Бекзат апайға рахмет. Ал енді міне жаңағы айтып өткен біздің жас аналар әжелер клубы көптен жұмыс істеп келе жатыр. Оның ішінде міне жаңағы аналар мен әжелеріміз ай сайын осындай жиналып балабақшамызда пікірталас, кеңес беріліп отырады. Өйткені біздің ойымызша бұл біздің жас аналар клубы шаңырақ өте бір қажетті қазіргі заманда керек деп ойлап
осындай клуб ашылғалы ай сайын осындай жиналыс жиылыстар болып отырады. Оның ішінде пікірталас жаңағыдай дөңгелек үстелдер өтеді. Ата-ана мен жаңағы жас аналардың арасында жаңағы өткен бұрынғы қазақ халқының дәстүрлері және де айтылып отыр ғой, жаңа әжелердің көптеген беретін жас аналарға кеңестері осындай пікірталас үстінде айтылады. Жаңағы сөздің түйіні ол қыз бала қуыршақ, ер бала құлыншақ дегендей ата-аналар осындай кеңес беріп бір-бірімен пікір салса, ол сыйдың үстіне сый деп ойлаймыз. Қазақ халқының мақсаты әдет ғұрып, салт-дәстүрлерін қыз баланың бойына сіңіре отырып, қыз баласына болашақта ана, ақ босағаның аруы, шаңырақтың құт берекесі екенін ұғындыру, әдептілікке, сыпайылыққа, инабаттылыққа тәрбиелеу. Қазақ халқы өте балажан, бауырмал халық. Соңынан ерер тұяқ қалсын, шаңырақ шырағы сөнбесін деп, ұрпақ жалғастығына аса мән беріп, бесікті болып сәби сүюге асыққан. Алайда қай заман болмасын, анасының құрсағы кенеймей, бесігі бос тербетілген отбасылар кездеседі. Әйелі бедеу, күйеуі белсіз болса, бұдан асқан қандай қасірет бар. Ұрпақсыз қалу, сәби сүйе алмау кім-кімнің болса да жанына бататыны айдан анық. Мұндай жағдайда қазақ халқы байырғы салт жөні мен бала асырап алуға бел буады. Бала асырап алу үрдісі қазақта ежелден ақ бар. Нәрестелі бола алмаған ерлі-зайыптылар ата-анасымен ақылдаса отырып, баланы қайдан, кімнен асырап алатындықтарын шешеді. Қазақта сәби сүймеген шаңырақ бала асырап алса, бедеу әйел құрсақ көтеріп, бала тууы мүмкін деген ырым, сенім бар. Мұндайда олар әдетте баланы ең жақын туған туыстарынан, яғни ханы бір әулеттегі бауырларынан асырап алуға тырысады. Бала асырап алған ата-ана ол сәбиге үлкен жауапкершілікпен қарауға, ешқашанда өгесітпеуге тиісті. Жасөспірім бозбала тұңғыш рет сапарға аттанарда туған туыс, көрші қолаңдарын шақырып, тамақ пісіріп, дастархан жайылып, тоқым қағар жасаған. Тоқым қағу ақ ниеттен, адал көңілден міндетті түрде атқарылатын әдет. Міне осыдан кейін қазақ бұл балаға арнайы айыл тұрман, ер тоқым жүген ноқта, шідер мен кісен, арқан дайындайды. Былайша айтқанда, бәсірені жабдықтау шарт. Сөйтетіні осыдан бастап баланы баулу, еңбекке тәрбиелеу, анағырақ айтқанда оқыту басталады. Тоқым қағар ерекше дәстүр. Жылқының жалын тартып мініп, қолына тізгін ұстаған балаға үлкен жауапкершілік жүктеледі. Ол атын өзі жүргізіп, бірінші сапар жасайды. Ол уақытта адамдар үлкен қашықтыққа сапар жасайтын. Себебі қазақ халқы көшпенді болған. Сол кезде орта есеппен алғанда бала 8-10 жас аралығында бірінші сапарына аттанатын. 8 жасар балалар ерте есейіп, 100-ден астам шақырымды өзі жалғыз өтетін. Сол себепті бұның астарында еңбекқорлыққа баулу, жылқыны өмірлік серік ретінде құрметтеу жатыр. Осы уақыттан бастап баланың өмірі қартайғанға шейін жылқымен байланысты болады. Құрметті телекөрермендер, осымен қыз бала тәрбиесіне арналған пікірталас алаңы аяқталды. Араға апта салып, қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.